Облыс әкімі Нұржан Нұржігітовтің қатысуымен өткен брифингте бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері түрлі тақырыпта сауалдарын жолдады, жауаптарын алды. Журналистер әкімге әр бағытта сұрақ қойды. Солардың бір қатарын айта өтейік. Ардагер журналист Көсемәлі Сәттібайұлы өңірде бокс саласының кенжелеп қалғанын жеткізсе, қоғам белсендісі Исламбек Дастан Тараз футбол клубының жай-күйі туралы сұрады. Ал 31-ші арнаның меншікті тілшісі Нұрадин Рахай пилоттық жобаның тиімділігі туралы сауал жолдады. Талас ауданынан таңдалды. Білесіз ғой, пилоттық қай ауыл? Үшарал. Үшаралға техникасы берілді, бұл техника. Бірақ ол техника бүгінде халық үшін емес. Ол техника бүгінде неге Байзақ ауданында, неге Жамбыл ауданында былайша айтқанда тірлік істеп жатыр. Берілген техника Байзақ пен Жамбыл ауылында жұмыс істеп жүргені, енді біз сол ауыл әкімінен, аудан әкімінен сұраймыз. Бірақ бір нәрсені түсіну керек. Біз техниканы бердік. Үш трактор, комбайн бар, басқа да тиісті құрал, тіркемелі ауыл шаруашылық техникасы бар. Егер біз айтқанымыз, егер сол ауылдық округте жұмыстарды 100% толық бітірсе, ол сырт елді мекендерге шығып, қаражатты табу үшін жұмыс істеуге болады дегенбіз. Биыл халық сүйген, халқын сүйген жазушы Шерхан Мұртазаның 90 жылдығы. Осыған өңірде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылмақ ниетте. Бұл туралы да журналистер әкімге сұрақ қойды. Шерхан Мұртаза ағамыздың 90 жылдық тойына ескерткіш енді айтылды. Оны қозғау қажет жоқ. Одан бөлек өзінің туылған ауылы, өзі тұрып жатқан үйі мәдениет басқармасына қазір теңгерімге берілді. Оған қазір күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Штат аштық. 28-і, 29-ші 40 деп жоспарлап отырмыз өтетін. Бірінші күні ескерткіш ашу үшін міндетті жаңа өзіңіз айтқандай конференция өту мәселесі қаралуда. Орны белгіленген жоқ. Адамның санына қарай біз орын белгілейміз. Бірақ оны ұйымдастырып жатқан өзіміздің облыс әкімі аппараты. Бақ өкілдерімен өткен кездесуде Нұржан Нұржігітов халықты көп толғандыратын мәселенің бірі коммуналдық шаруашылық саласы екенін ашық айтты. Бұл межеге қол жеткізу үшін 62 ауылға су құбыры тартылып, 40 ауылдың ауыз су жүйесін жаңғыртып, 31 ауылға су тазалау блок модулі орнатылған. Облыс әкімі өз баяндамасында 2025 жылға дейін облыстағы жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жолдардың үлесін 99.5%-ға, елді мекен көшелер бойынша бұл көрсеткішті 94.1%-ға дейін жеткізу көзделіп отырғанын баса айтты. Қайта жаңғырту жұмыстары 27.2 миллиард теңгеге 104 облыстық аудандық маңызы бар жолдарды орташа жөндеу жүргізіліп, жақсы қанағаттанарлық жағдайын жолдардың үлесін 99.5%-ға жеткізу көзделіп отырмыз. Елді мекен көшелерінің үлесін 94.1%-ға дейін жақсарту үшін 26 миллиард теңгеге 726 жоба іске асырылып, асфальт жабындысы төселеді. Білім, денсаулық, мәдениет, спорт салаларында назарда. Сондай-ақ брифингте қала келбеті мен сәулеті, азық-түлік, аймақтық жобалары қатысты сауалдар көтерілді, нақты жауап та берілді. Мәдениет саласы мен ауыл аймақтың жай-күйі де назарға алынды. Шерхан Мұратбекұлы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.